Бәріне сәлем. Жүз рет қажылыққа барған адам той жасаған екен. Желде сол тойдың үзіндісі тарап жатыр. Видеосын көріп алсақ. Жүз мәрте қажылықта болған Амангелді қажы ерін қайымын ортаға шақырайық, қареке ағайын. Енді көп Амангелді Салиұлы сияқты дін жолына түскен тақуа адам барынша қарапайым болатын еді деп жазып жатыр. Міне Ғалымжан Темірхан да бұл 100 рет қажыға барса да қажылығы бірде бір рет қабыл болмаған адамның тірлігі деп айтыпты. Ал Марат Кәкімов еліміздің дін жолындағы адамдары да шенеуніктер мен бизнесмендерінен қалыспай понт жасайтын болыпты дейді. Меруерт Махатова болса, қажылыққа 100 рет барып ысырап жасағанша сол ақшаны аш-жалаңаш отырған кедей отбасыларға берсе қайтеді деп ұрысқан екен. Бектас Байсмақов та мүгедек балаларға қолдау көрсетіп, көмек бергені әлдеқайда сауаптырақ болатын еді деп жазыпты. Бірақ Жеңісхан Сабыраймға ұқсап, әр қазақ адал еңбекпен табыс тауып, осылай той жасай беретін деңгейге жетуіне тілектеспін деп отырғандар да бар. Әбуасқар Мекеш 100 рет қажыға барған адамға лайықты атақ ойлап табу керек. Ол кісіні ұлы қажы немесе супер қажы деп атайық деп әзілдеп отыр. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.